Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгін біз сіздермен Махамбет атындағы Атырау облыстық Қазақ академиялық драма театрының тарихы туралы сөйлесетін боламыз. Сіз білесіз бе? Бұл театр тек Атырау қаласын ғана емес, бүкіл облыстың мәдени орталығы. Театр шымылдығы 1938 жылы Мұхтар Әуезовтің Түнгі сарын қойылымымен ашылған болатын. Сол кезде Гуриев театр деп аталды. Өйткені кеңес үкіметі кезеңінде Атырау қаласы Гуриев қаласы деп аталғанын сіздер білесіздер. Осылайша театрдың басында мұнайшы клубындағы бір жылдық театр студиясын бітірген талантты қазақ жастар тобы құрылды. Театрдың алғашқы әртістері қатарында Қуат Төлеков, Шашта Жұмабекова, Айтжан Есенбаев, Оңай Жақсыбаева, Мария Туралиева, Қайыржан Имашев және басқалары болды. Қала тұрғындары жас труппаны жылы қабылдап, жаңа қойылымдарды асыға күтті. Бірте-бірте театр ұжымы көбейіп, репертуары Ғабит Мүсіреповтің «Амангелді», Мұхтар Әуезовтің «Айман Шолпан», Гогольдің «Екі қожаға бір қызметші» тағы басқа қойылымдарымен толықтырыла бастады. Театр Гуриев атындағы музыкалық драма театр аталып, облыстың мәдени өмірінде ерекше орын алды. Ұлы Отан соғысы басталып, труппадағы ер азаматтардың барлығы майданға аттанды. Алайда труппадағы әйелдер театр ұжымын тоқтатпай әрі қарай жалғастыра берді. Олар үш жағын актерлық топ ұйымдастырып, колхоздарда, аудан орталықтарында сол қиын қыстау кезеңде халықтың рухын көтеру үшін концерттік қойылымдар ұйымдастырып қолдау көрсетті. Соғыстан кейінгі жылдарда театр қайтадан жандана бастады. 1948 жылы Орал музыкалық комедия театры мен Гуриев театры бірігіп, облыстық қазақ музыкалық драма театрына айналады. Театрдың труппасы жаңа таланттармен толықтырылды. Олардың арасында Ерғалиев, Оразғалиева, Ақжарова, Жұмаев, жас талант иелері Айтқалиев, Иманғалиев, Үмбетовтер болды. Ал бас режиссері Молчанов еді. Көрермендер Ақынжановтың «Алтын бұтақ» спектаклін, Гогольдің «Ревизорын», Ғабит Мүсіреповтің «Қыз Жібек», «Ер тарғын», «Шалқыған теңіз» және «Роза, Мария» қойылымдарын күн сайын көріп тамашалады. Әр қойылым, әр әртістің шығармашылық жаңағырын ашты. 50-ші жылдары «Абай», «Үйлену», «Амангелді», «Асауғатсау» және «Ыбырай Алтынсарин» спектакльдері әртістердің актерлық шеберлігін ұлғайта түсті. Сол жылдардан бастап, театр әр түрлі театр фестивальдеріне қатысып, бүкіл елге танымал өнер ұжымы бола бастады. 1956-1957 жылдары Алматы қаласында өткен бірінші театр көктемі республикалық фестивалінде театрдың бас режиссері Дүйсенбаев Сәбит Мұхановтың «Ботагөз» спектаклін сәтті қойған үшін Қазақ ксрның мәдениет министрлігінің сыйлығын алды. Және де елордалық көрерменге Бейімбет Майлиннің «Шұға» спектаклі, Қорқытовтың «Асыл жандар», Ақынжановтың «Исатай Махамбет», Шиллердің «Зұлымдық пен махаббат» тағы да басқа қойылымдарын ұсынды. Бұл қойылымдар сыншылар тарапынан жоғары бағаға ие болды. Фестиваль қонақтарының қошеметіне бөленді. Труппа көптеген сыйлықтармен марапаттар алды. Төлеков пен Сүлейменова, Қазақстанның халық артисі тағы да басқа бірнеше актерлар мен актрисалар еңбек сіңірген әртісі атақтарымен марапатталып, Атырау театрының тарихында өшпес із қалдырды. 1975 жылы театрға Атырау қаласының орталығынан жаңа ғимарат берілді. Осы өнер ордасы ашылғалы бері қазақ драматургиясы мен шетелдік классиктердің 300-ден астам туындыларын қойған екен. Өзінің жарты ғасырлық шығармашылық тарихына байланысты театр труппасы тағы да 1989 жылы Алматыда Сәбит Мұхановтың «Мөлдір махаббат», Әбділда Тәжбаевтың «Дубай Шубаевич», Александр Володиннің «Қос шебе», Бодықовтың «Қорқыт», Сәрсенбаевтың «Теңіз махаббаты» қойылымдарын көрсетті. 1994 жылы театр ұжымы Жезқазған қаласында өткен Сәкен Сейфуллиннің 100 жылдық мерейтойына арналған театр фестивалінде Қадыр Мырзалиевтің «Жаралы жолбарыс» қойылымымен бірінші орынға ие болды. Және Баймағанбет бейнесін сомдаған Талғат Қуанышев Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі атағына ие болса,
қоюшы режиссері Шохан Кәрбаев Махамбет атындағы сыйлықтың иегері атанды. Содан соң осы қойылым Мысырдағы халықаралық фестивальге қатысып, шетел көрермендері тарапынан жоғары бағаланды. ЮНЕСКО шеңберінде тойланған Махамбет батырдың 200 жылдық мерейтойын атап өту кезінде драматург Сайын Назарбекұлының Махамбеттің бір күні атты қойылымы сыншылар тарапынан оң бағасын алды. Театрда әр жылдары атақты тұлғалар қызмет атқарды. Олар театрда 30 жылдан астам уақыт басқарған Қазақстанның халық әртісі Төлеков, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткерлері композитор-күйші Үлкенбаев, Өтегенов, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткерлері Кәрібаев, Ғұмаров, жазушы-драматург Рахымжан Отарбаев, ақын Жылқышиев, режиссер-драматург Асылбек Ихсан тақта басқа. 2018 жылы 13 ақпанда Қазақстан Республикасы үкіметінің жарлығымен театрға академиялық атағы және Қазақтың ұлы ақыны Махамбеттің есімі берілді. Театр осы кезге дейін өз көрерменіне қызмет етуде. Аса мәртебелі көрермен, егер сіздер болмасаңыздар, қанша дарынды актер болса да, ойыны мағанасыз. Сіздер болмасаңыздар, қанша талантты режиссер болса да, қойылымы керексіз. Сіздер болмасаңыздар, сахна үшін жүрген, жүздеген адамның еңбегі еш. Сіздер болмасаңыздар, театрда мәнсіз. Театрға қанша ынтық болсаңыздар, бізде сіздерге соншалықты ынтызармыз. Сол себепті де Махамбет атындағы академиялық қазақ драма театры қашанда өз көрерменнің жанынан табылу мақсатында ғаламтордан да табылуды жөн санады. Сіздер онда театр тыныс-тіршілігі туралы сахна саңлақтарының бейнелері ғана емес, телеспектакльдерде тамашалай аласыздар. Театр сіздермен ғана, сіздер үшін ғана өмір сүреді. Аса мәртебелі көрермен. Құрметті оқушылар, осымен бүгінгі сабақ өз мәресіне жетті. Енді сіздерге менің үш сұрағым бар. Бірінші сұрақ, Махамбет театры қашан ашылды? Екінші сұрақ, театрдың сахна шымылдығы қандай қойылыммен ашылды? Үшінші сұрақ, Мысырда өткен дүниежүзілік театрлар фестиваліне қай қойылым қатысты?